Мартин Лютер Кинг, Брюс Ли, Ганди мен Барак Обаманың сүт және карамельмен салынған суреттері, франциялық әуесқой суретші Виви Мак танымал тұлғалардың бейнелерін түрлі сұйық тағам түрлерін қолданып құрастырады. Материалдың сурет салуға сәйкессіздігіне қарамастан, Вивидің туындыларын шедеврге жатқызуға болады. Өйткені портреттер тұлғалардың өмірдегі кескінінен айнымайды. Бір айта кетері, Виви Мак көркемөнер мектебінде оқымаған. Ол терең ізденіс арқасында осындай өнер туындысына қол жеткізді. Интернетте дарынды өнер иесінің Брюс Лидің сүттен, Мона Лизаның соустан, Далай Ламаның шоколадты сусынан, ал Джонни Дептің ромнан салынған суреттері жоғары бағаланды.